Армысыздар, құрметті көрермен, Алау телеарнасында жаңалықтар студияда мен Мәдина Ерқызы. Алдымен аңдатпа. Жаңа мұз айдынының жұмысы қалай? Қазіргі таңда бұл спорт кешенінде қанша үйірме жұмыс істейді? Осы және өзге де сұрақтарға мен Айдын Шайкенов жауап іздеп көрдім. Өңірде облыстық олимпиада басталды. 600-ден астам қала мен аудан оқушылары өзара бақ сынасып, білім жарыстырмақшы. Биылғы бақылау жүйесі қатаң. Толығырақ бүгінгі жаңалықтардан көріңіз. Қазақстанда аяқ киім тауарларын міндетті цифрлы таңбалау және бақылау 2021 жылдың 1 қарашасынан бастап енгізілді. Ал көктемнің 2 айынан бастап цифрлы таңбалаудан өтпеген аяқ киімдер сауда саттық сөрелеріне шықпайды. Кәсіпкерлерге осы уақытқа дейін сандық жүйеге кіргізуге уақыт берілген. 2021 жылдың қарашасынан бастап Қазақстанда аяқ киімді цифрлық таңбалау енгізілді. Бұл көлеңкелі саудадан қорғайтын бірден бір құрал дейді сала мамандары. Сондай-ақ 2021 жылдың қарашасында Қазақстанда тауарларда таңбалау және қадағалау жобасы аясында аяқ киім өнімі тобы енгізілді. Ал 2023 жылдың сәуіріне дейін белгіленбеген аяқ киімдерді сату мүмкіндігі берілген. Яғни ереже күшіне енгенге дейін елге әкелінген немесе өндірілген тауарды сатып үлгеруге уақыт берілген. После 1 апреля 2020 ағымдағы жылдың 1-ші сәуірінен бастап таңбаланбаған және өткен жылдан қалған аяқ киімдерді саудаға шығаруға болмайды. Өткен заңсыз бажатып әкелінген аяқ киімдер сату мерзімі сәуірде аяқталады. Сәуірде күшіне енетін ереже кәсіпкерлерді бәсекеге қабілетті болуға шыңдайдымыз. Аяқ киім саудасымен айналысатындарға жаппай тауарларын таңбалаулары қажет. Көктем шыға енетін ереже солай дейді. Бұл сондай-ақ көлеңкелі саудаға салынар құрық. Өйткені 2019 жылы сертификаты жоқ тауарларда тасымалдап келгеннің кесірінен аяқ киім саудасының көлеңкелі экономикасындағы үлесі 50% құраған. Основным преимуществом маркировки. Таңбалау көлеңкелі саудаға қарыстыратын таптырмас механизмдердің бірі. Осы арқылы да сатылымдағы аяқ киімнің сапасы артады. Бұл кәсіпкерлерге де отандық өндірушілерге де оңтайлы жоба болып отыр. Аяқ киімдерді цифрлық таңбалау арқасында нарық тазарғаны бір болса, екіншіден шекаралас елдерден дәл осы тауар түрлерін алуға оңайға соқпақ. Өйткені көршілес елдерде бізге дейін бұл ережені енгізген екен. Таңбалаудан өткен аяқ киімнің сыртында шығарған елі сапасын растайтын жобасы қос тілде болуы керек. Этикетку, прикрепленную к изделию. Біз таңбалаудың дұрыстығын қадағалаймыз. Оның өз шарттары бар. Аяқ киімді таңбалған кезде қандай шикізат көздері қолданылды толық көрсетілуі керек. Химиялық қоспа болсын, өндіруші ел барлық айшық түрде жазылуы қажет. Мамандардың пікірінше тауарларда таңбалаулардың артықшылығы көп. Бұл бір жағынан цифрлы экономиканы дамытуға ықпал етсе, екінші жағынан көлеңкелі экономиканың үлесін қысқартып, нарықтағы заңсыз әрі сапасы өнімнің айналымын азайтады. Виктор Ваташка, Диар Ахметчин, Аслан Биахмет, Алау телеарнасы. Бүгін облыс әкімі мектептегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселесі бойынша отырыс өткізді. Білім басқармасы мен құзырлы орындар қазіргі білім ұйымдарындағы қауіпсіздік шаралары жайын баяндады. Мектептердегі күзет сапасы облыс әкімінің көңілінен шықпады. Бұл жиналысқа Петропавлда болған жаға ұстатар жағдай себеп болып отыр. Оқушы мектепке суық қару әкеліп үш баланы жарақаттаған еді. Алдын алу үшін біздің облыста қауіпсіздік деңгейі қандай, келесі сюжеттен көріңіз. Бүгінгі таңда Қостанай облысының барлық білім беру нысандары бейне бақылау камераларымен жабдықталған. Бірақ олардың 99-ның жүйесін жаңарту қажет. Бұған 100 миллион теңге қаражат керек. Өңір басшысы ақша бөлуді мақұлдады, сондай-ақ бейне камераларды полиция бөлімдерімен техникалық қосу мәселесін шешуді тапсырды. Сонымен қатар мектептер мен колледждердің 39%-ында лицензияланған күзет қызметі бар. Тек өңір басшысы атап өткендей, күзетшілердің дені зейнеткерлер. Егер ол маманданған болса, қорғаныс шараларын меңгерген болуы тиіс. Қарсы күш қолдану жолдарында білуі шарт. Әсіресе, зейнеткерлерді жұмысқа қабылдап, лицензияланған күзет компаниясына төленетін қаржы бөлінбеуі тиіс. Әкімдікте өткен кеңесте бұл туралы егжей-тегжейлі айтылды. Кеше ғана Петропавлда 9-шы сынып оқушысы мектепке балтамен пышақ алып, сабақ басталғанға дейін 3 оқушыны жарақаттаған. Алдын ала мәліметтер бойынша кәмелетке толмаған жасөспірім психиатриялық есепте тұр. Облыстық білім басқармасында мұндай есепте тұрған барлық балалар бақылауда екенін атап өтті. Бірақ шешімін табуды қажет ететін мәселе ауыл мектептерінде педагог-психологтардың жетіспеушілігі. Біздің мектептерде ерекше білім беру қажеттіліктер бар 9000-нан астам бала оқиды. Оның ішінде психикалық дамудың кешігуі, ақыл ой кемдігі бар оқушылар мен инклюзивті білім беру, онда медициналық сараптама қорытындысы бар балалар оқиды. Оқу жоспары жазылған. Бұл мәселе біздің бақылауда. Ал полиция департаменті білім беру мекемелеріндегі қауіпсіздік шараларын күшейтіп, оқушылардың үлкен сөмкелерін тексеруді қосу керек деп санайды.
Не выработан механизм проверки. Бүгінгі таңда бізде мектепке кірген кезде оқушыларды тексеру тетігі әзірленбеген. 2021 жылы тыйым салынған заттардың тізімі бойынша бұйрық бекітілгенмен бірыңғай тексеру алгоритмі жоқ. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов бұл мәселенің өзекті әрі аса маңызды екенін атап өтті. Сонымен қатар ата-аналар қауыммен де, педагогтермен де байыпты талқылауды талап етеді деп жауап берді. Алексей Краснов, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Шынықсаң шымыр боласың, немесе есірткіге елікпе спортты ал серке. Осы қағиданы қаперге алған жергілікті билік бұқаралық дене шынықтырумен шұғылдану мәселесіне мейлінше мән беріп, облыс орталығының тұрғындары үшін оң жағдай жасап түрлі спорттық нысандарды іске қосып келеді. Солардың бірі жаңа мұз айдыны. Қазіргі таңда кешен келушілерге тиісті қызмет көрсетуде ме? Толығырақ тілші баяндасын. Жаһанданың дәуірінде жасөспірімдер тәрбиесіне қауіп төніп тұр десе де болады. Себебі жеткіншектер түрлі заманауи техниканың шырмауына шырмалып, нағыз қайнаған тірлікті сезіне алмай жатқандай. Оның бір даусы балаларды сауатты өмір салтына баулып, белсенді ортаға шығара білу. Бұл бір. Екінші мәселе жаттықтырушылардың жетіспеушілігі де жасырып жабар жоқ, қиындық туғызып жатыр. Шын мәнісінде балаларда жаттықтыратын мамандар өте аз, жетіспеушілік сезіледі. Облыс бойынша 9 жасқа дейінгі балаларда жаттықтыратын бапкерлер саны барлығы 5-еу, 2-еу облыс орталығында, 3-еу Рудныйда. Салауатты өмір сау ұрпақ қалыптастырады. Сол үшін де қазіргі қоғам тегін спорт үйірмелерінің көптеп ашылуын талап етеді. Соңғы 2 жылда облысымыздың қалалары мен аудандарында 8 жаңа спорт және дене шынықтыру кешені салынды. Мұз айдынының ашылуы да қысқы спорт түрлерінің дамуына, көп тудың ішінде көк туды көкке көтерер, болашақ чемпиондарды әзірлеуге ықпал етпек. На данный момент у нас проводится. Қазіргі таңда біздің кешенімізде әзірге 2 спорт үйірмесі жұмыс істейді. Олар хоккей мен кёрлинг. Хоккей бойынша 6 топ жаттығады. Адам басына шаққанда 75 бала. Кёрлинг бойынша 55 оқушы 4 топқа бөлініп айналысады. Алдағы уақытта бұқаралық сырғана мүмкіндігі туады. Біз соған дайындалып, конькилерге тапсырыс беріп қойдық. Спортқа көптеп көңіл бөлудің арқасында облыс көлемінде 300 мыңға жуық халық, 80 мыңға жуық бала тұрақты түрде спортпен айналысады. Мемлекеттік спорттық тапсырыс аясында 7 мыңнан астам бала тегін үйірмелерге барып жүр. Оған облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөлінген. Виктор Баташко, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Қостанайда мамандандырылған мектеп гимназияларға құжат қабылдау басталды. Әсіресе облыс орталығына алыс жақын аудандар мен елді мекендерге білім алып жатқан оқушылар үшін маңызды ақпар. Себебі қазір ауыл балаларының үлесі аз, биыл қабылдау емтихандарының мерзімі мен талап ережелері жайында толығырақ келесі сюжеттен көріңіз. Қостанай облысының оқушылары үшін мамандандырылған білім беру ұйымдарына құжат қабылдау басталды. Аралық мерзімі 1 ақпаннан 14 сәуірге дейін. Солардың бірі Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп гимназиясы. Биыл 70 квота бөлінген. Қабылдау ережесіндегі былтырғы өзгерістерге сәйкес оның 15% әлеуметтік осал топ санатынан қабылдануы тиіс. Квота белгілеп отырсам, оның 15% бізде ол ауылда тұратын жаңағы АСБ-сы бар оқушылар. Отбасында мүгедек баланы тәрбиелейтін отбасылар, ата-анасының біреуі мүгедек болған жағдайда және жаңағы техногендік апаттарға тап болған оқушылар осы жаңағы біздің 15%-ға кіреді. Білім ұйымдарына үміткерлерді қабылдауды республикалық дарын орталығы жүзеге асырады. Әдістемелік кеңесте материалдар бекітіледі. Үміткерлердің тізімі жасақталған соң емтихандарды өткізу кестесі белгіленеді. Биыл 15 мамыр мен 15 маусым аралығы деп жоспарланып отыр. Офлайн форматта жазбаша түрде өтпек, ал өтінішті онлайн беруге болады. Сайтқа кіріп, балаңыз туралы деректерді енгізіп, емтиханға рұқсат қағаңызды жүктей аласыз. Ал ғаламтор жоқ ауылды жердің оқушылары үшін Әулекөл, Наурызым, Алшақ аудандарға барып, жаңағы өзіміздің мектебіміз жайлы айтып, және қандай құжаттар қабылдау керек екен, және құжаттар қабылдауды бастап кеттік. Басты мақсатымыз ауылдық балаларды көп қамту үшін, енді алдағы уақытта өзі облысымыздың барлық аймағын қамтимыз деп отырмыз. Өткен жылы 230 үміткер өз бағын сынап, оның 75-і қабылданды. Сұраныс жылдан жылға артып келеді. Ыбырай Алтынсарин мектебінде арнайы Алшақ ауданнан келген оқушылар үшін 280 орындық жайлы интернат бар. Күніне 6 мезгіл тамақтанып, бос уақыттарында түрлі үйірмелерге барады. Бұл біздің бөлмеміз. Бөлмеде 4 қыз жатамыз, немесе ұлдар. Біз бөлмемізде өзіміздің сүйікті істерімізбен немесе әртүрлі үйірмелерге барамыз. Сабақтан кейін тамаққа барамыз, тамақтан кейін үй жұмысын орындауға барамыз.
Мектеп директорының айтуынша, мектептегі ауылдық оқушылардың үлесі аз. Мысалы, былтырғы 75 оқушының тек 10-15 пайызы ғана алыс жақын аудандардан келген. Мұның себебі қалалық оқушылардың дайындық мүмкіндіктерінің көбірек болуы мүмкін, дейді Арсалда Келімбердиева. Валерий Тойшев, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Біз хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Бүгінде Қостанай ауданы аумағында көктемгі су тасқынынан зардап шегу ықтималдылығы жоғары 10 елді мекен бар. Қауіптің алдын алу үшін тиісті шаралар қазірден белсенді жүргізіліп жатыр. Күннің күрт жылынуы, қардың жылдам еруі, жауын-шашынның көбеюі елді мекендерді су басып, жолдарды бұзып, коммуникациялық жүйелерге нұқсан келтіруі мүмкін. Қазір қарғын су 140 үйге қатер төндіріп тұр. 435 адам жапа шегуі ықтимал. Сондықтан төтенше жағдайды болдырмау мақсатымен жергілікті атқарушы органдар қазірден қам жасау үстінде. Қазір 5140 дана ыдыс қап, 450 тонна инертті материалдар, 21 тонна жанар жағармай, 24 мотопомпа әзірленіп қойылды. Азық-түлікпен қамтамасыздандыру жөнінде алдын ала 16 келісім шарт жасалды. Сондай ақ техникамен қамтамасыз ету тұрғысында 13 үй жануарларын қауіпсіз жерге көшіру үшін 10 келісім шартқа қол қойылды, деп түсіндірді аудандық төтенше жағдай бөлім мамандары. Оқыс жағдай бола қалған күнде тасқын салдарымен күресуге 39 адам, 44 техника даярланып қойылған. Тасқынға қарсы іс-шаралар жоспар бекітіліп, құрамында 51 адам, 14 техникасы бар жедел әрекет ету жасағы құрылып отыр. 1080 адам сиятын 34 қауіпсіз аймақ әзір тұр. Аудан әкімдігі төтенше жағдайды ескерту және қауіпті жою үшін 4,5 миллион теңге қарастырып отыр. Сонымен қатар кезек күттірмейтін шығындар үшін қосымша 22 миллион теңге резервке қойылды. Өзге де жаңалықтар. Өңірде облыстық олимпиада басталды. 600-ден астам қала мен аудан оқушылары өзара бақ сынасып білім жарыстырмақшы. Үздіктердің үздігі республикалық кезеңде Қостанай облысының намысын қорғамақ. Білім сынағы барынша әділ өту үшін соңғы 3 жылда бақылауда күшейген. Әр оқушы компьютер камерасының жіті бақылауында тапсырма орындамақ. Толығырақ келесі сюжеттен көріңіз. Санжар Тұлқарнай Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп-гимназияның 10-шы сынып оқушысы. Бүгін физика пәні бойынша олимпиаданың облыстық кезеңінде өз білімін сынап көрмекші. Айтуынша, бұған дейінде осы сынды білім сайыстарында өз жүріктігімен жүлделі орындарға ие болған. Мен оған дейін Ақботаға қатыстым, онда бірінші орын алдым. Және Сәтбаев олимпиадасына қатыстым, онда екінші орын алдым. Мен болашақта архитектор болым келеді. Және осы Қазақстан елімізде архитектураны қалаларды дамытым келеді. Биылғы жылы өткен жылдармен салыстырғанда қатысушылардың саны айтарлықтай артқан. Облыстың 20 ауданынан және 3 мамандандырылған мектептен 600-ден астам оқушы өзара бақ сынаспақ. Олимпиада барлығы жалпы білім беретін 15 пән бойынша өткізіліп жатыр. Хочу сказать, что в этом году у нас жалпы биыл бізде ауылдық аймақтар өте белсенді, деп айтқым келеді. Қорықпай білімдерін сынға салып жатқан қуантады. Себебі бала олимпиадаларға қатысқан сайын талап артады. Біріншіден олар өздерінің қарсыластарымен танысады, өзгелердің дайындық деңгейінде біледі. Үшінші жыл қатарынан олимпиадаларға бақылау жүйесі енгізілді. Балалар веб-камералардың алдында отырып тапсырмаларды орындайды. Сонымен қатар минут сайын экран түсірілімі жасалып отырады. Бұл олимпиаданың әділдігі мен ашықтығын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Буквально горит глазок камеры, то есть никаких дополнительных... Камера қызарып, нүкте болып жанып тұрады. Бұл ешқанда психологиялы дискомфорт тудырмайды. Ең басты талап камераның көріну аймағына шықпау. Қалам қарындаш құлап кетсе де алаңдамаған жөн, арнайы кезекшілер бар. Егер қандай да бір сұрақтар болса, кезекші мәселелерді шешуге көмектеседі. Облыстық кезеңде үздіктеп танылғандар келесі республикалық кезеңге жолдама алады. Өңірге арнайы квота бөлінді. Жаратылыстану математикалық бағыттар бойынша 37 орын, гуманитарлық бағыттар бойынша 36 орын тағайындалған. Республикалық олимпиада Шымкентте наурыз айының соңы мен сәуір айының басында өтпек. Хамза Нұрпейісов, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Осымен хабарымыз тәмәм. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.